Ассаламу алейкум, назарларыңызға экономика бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы алдымен аңдатты. Көліктің көбі ескі. Қазақстандағы темір тұлпарлардың 93% бұрын қолданыста болған. Қазақстанға жаңа банк келеді. Қайдан және қашан? Мемлекет қолдайды, сіз қор жинайсыз. Жұмысшы жастарға баспана алудың сәті түсті. Алдағы 10 минутта тарқатып айтамыз, арнамыздан алыстамаңыз. Қазақстандағы көліктердің 93% құзырлы органдарға екінші мәрте тәркелген қолданыстағы темір тұлпарлар. Жалпы тамыз айының қорытындысы бойынша ел ішінде 3 миллион 700 мың автомобиль тіркелген, бұл өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 8%-ке аз. Ең көп көлік Алматы облысында, аймақта 500 мыңға тақау көлік тіркелген. Топ 3-тікте Жетісу өңірінен бөлек Алматы қаласы мен Шығыс Қазақстан облысы бар. Статистика комитетінің мәліметі бойынша биылғы қаңтар мен тамыз аралығында республика бойынша 600 мың көлік тіркелген, бұл былтырғыға қарағанда 1.5%-ке көп. Бірақ басым бөлігі қолданыста болған ескі көліктер. Мәселен, былтыр қаңтар мен қыркүйек аралығында саудаға шығарылған көліктердің 39.16% 20 жылдан артық қызмет еткен темір тұлпарлар болған. Биыл осы аралықта бұл көрсеткіш 41.19%-ке дейін өсті. Ал 1 мен 3 жыл аралығындағы жаңа көліктердің үлесі 4.5-3.5%-ке дейін азайып кеткен. Қазақстан Солтүстік инвестициялық банкпен бекіткен келісімін ратификациялады. Ол құжатқа Хельсингиде былтыр 16 қазанда қол қойылған. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтің айтуынша, бұл келісім халықаралық банктің Қазақстандағы инвестициялық жобаларды қаржыландыруына жол ашады. Бұл банктің жалпы несиелік қоржыны өткен жылы 19 миллиард еуродан асты. Негізінен энергетика, жасыл экономика, телекоммуникация, транспорт, өнеркәсіп саласы, ауыл шаруашылығы, денсаулық сақтау, сосын шағын және орта кәсіп салаларындағы жобаларды қаржыландырады. Жастар жылы қолға алынған көп шаруаның бірі жалдамалы пәтерлер жобасы. Бұл бағдарлама елбасының бастамасымен жүзеге асып жатыр, оған кез келген жас қатыса алады. Отбасын құрғаны да, бойдағы да басты талап біреу, жұмыс істейтін болу керек. Жай жапсарын санаулы секундтардан соң тарқатып айтамыз. Бағдарламаға әзірге Нұрсұлтан, Алматы және Шымкенттің жұмыс істейтін жастары қатыса алады. Қазір соларға арналған 3000 жалдамалы пәтердің құрылысы жүріп жатыр. 2021 жылға дейін мемлекет 9000 баспана қолданысқа бермек. Арнайы жилье для молодежи – это программа. Жастарға арнап жалдамалы пәтерлер салу бағдарламасы елбасының бастамасымен осы жылдың басында қолға алынған. Жоба аясында жұмыс істейтін жастарға 5 жылға дейін мемлекеттік баспаналарда тұруға мүмкіндік беріледі. Сөйтіп олар жеке баспанасына қажет қаражат жинауға мүмкіндік алады. Мұндай пәтерлер Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларының 29 жасқа дейінгі жастарына беріледі. Мұндай мүмкіндік әр кетті дегенде 5 жылға беріледі. Осы аралықта барлық шығынды мемлекет өз мойнына алады. Жастар алаңсыз қаражат жинап, қалаған мамандығы бойынша білімін жетілдіре алады. Қысқасы, бұл уақытта етек жеңді жинап, еңсетіктеуге ұтымды пайдалану керек. Бағдарламаға үйленген азаматтарда, үйленбеген азаматтарда қатыса алады. Егер үйленген азаматтар өтінім беретін болса, онда өтінім беретін отбасы мүшесінің біреуі 29 жасқа толмау керек. Екінші, сол азаматтың атынан өтінім бере алады, ал сәйкесінше екінші жұбы ол қанша жаста екені маңызды емес. Ең бастысы құжат беретін азаматтың жасы 29-ға толмау керек. Нұрсұлтандағы 1050 пәтердің барлығы құрылыс компанияларынан сатып алынады, яғни жаңа. Ал Шымкентте 570 пәтер жаңа, қалған 30-ы қолдан сатып алынады. Тағы 304-ті салынып жатыр. Алматыда 1020 жаңа пәтер сатып алынады, 30 баспана салынады. В первую
очередь основная цель это стимулировать их активную. Басты мақсат жастарды еңбеге түген таландыру. Бірден аражығын ажыратып алғанымыз жөн. Бұл бәзбіреулер айтып жүргендей әлеуметтік бағдарлам емес. Бағдарламаға материалдық жағдай төмен жастарғана қатысалады деген қате ақпарат. Бұл қоғамның дамуына атсалысып жүрген еңбекқор жастарды қолдауға арналған жоба. Бірақ кез келген қатысушы мемлекеттік баспанада тек 5 жыл тұра алады. Кейін оны босату тиіс. Оның орнына өз секілді баспанаға мұқтаж өзге жастар жайғасады. Бұл пәтерлерде тұрған әрбір жас өзіне берілген 5 жылдың ішінде қажетті қаражатын жинап, басыбайлы баспанаға қол жеткізуі тиіс. Әлгінде айтқанымыздай мемлекеттік бағдарлама алғашқы кезде 3 мегаполисте жүзеге асады. Өйткені жастардың ең көп шоғыры осы шаһарларда. Айталық елімізде 29 жасқа толмаған 4 миллион жас бар десек, соның 245 мыңы Нұр-Султанда, 700 мыңы Алматыда, тағы 260 мыңы Шымкентте тұрады. Енді үміткерлерді қалай анықтаймыз? Бұл өте орынды мәселе. Үміткерлерді арнайы осы әкімдік жанында тұрғын үй саясатын үйлестіретін комиссия бар. Осы комиссия мүшелері өткізген құжаттар және сол құжаттарға тиісті балдық көрсеткіш ретінде жеңімпаздарды анықтайтын болады. Мысалға, егер өтінім беруші ережеде көрсетілгендей еңбек нарығындағы жұмыс жасайтын, еңбек нарығына сұранысқа ие мамандық бойынша білім алып және жұмысын жалғастыратын болса, бұған арнайы 10 балл қосылады. Егер отбасы бар болса, оған арнайы балл, сосын әрбір жыл отбасындағы жыл үшін және балл, егер отбасында бір бала болатын болса, бір балл, одан кейінгі балдарға 2-2 балдан. Одан бөлек осы жұмысшы жастар бюджеттік мекемелерде жұмыс жасайтын болса, жергілікті бюджеттен жаңа қаржыландырылатын деген сияқты мемлекет мекемелерде оларға арнайы және де бал беріледі, және әрбір еңбек өтіліміне қосымша балдар берілетін болады. Егер құжат тапсырған қалаңызда сіздей маман тапшы болса, мүмкіндігіңіз молырақ. Жоғарыда шетшеға сайтылды, мұндайда өтінім берушіге бірден 10 бал қосылады. Балашағаңыз болса да, қосымша ұпай жинайсыз. Предел баллов, максимальный баллы могут быть там. Біз түрлі модельдерді ескеріп, максималды балды есептеп көрдік. Мәселен, еңбек өтілі 5 жылдан асатын ұстаз өтінім берді делік. Өзі бірінші категориялы. Жалақысы 100 мыңнан асатын, 3 жыл баспанаға жинаған қаражаты бар болса, мұндай үміткерлер іріктеуден еш іркілмей өтеді. Претендовать больше всего на это жилье. Сөз жоқ, бұл жастар үшін үлкен мүмкіндік. Мысалы, Елордада пәтер жалдауына орташа алғанда 120 мың теңге шамасында. Ал мемлекеттік пәтерге қол жеткізген жастар айына 5 мың мен 15 мың теңгенің аралығында төлем жасайды. Айырмашылығы бар ма? Әрине бар. Айтпақшы, бағдарлама қатысушылары қаржы институттарының бірінде тұрғын үйге арналған шот ашуы тиіс, немесе мемлекеттік бағдарламалардың біріне қатысуы шарт. Участник этой программы, он должен понимать, что, скажем, бағдарлама қатысушылары үкіметтен осындай көмек ала отырып, өзде мемлекет алдында барынша ашық болу керек. Салықты уақытылы төліп, зейнетақы жарнасын жүйелі аударып отыруы шарт. Оның барлық іс-әрекеті заң шеңберінде жүзеге асуы қажет. Осындай азаматтар мемлекеттік пәтерге үміттен алады. Бұл бағдарламаның мультипликативтік әсері болады. Біріншіден, тұтас тұрғын үй құрылысына қарқын береді. Екіншіден, отандық өндірушілерге қолдау көрсетіледі. Олай дейтініміз, үй құрылысы комбинаттарының технологиясы кеңінен қолданылады. Үшіншіден, құрылыста мейлінше отандық материалдарды пайдалануға басымдық беріледі. Нақтырақ айтсақ, жергілікті үлесті 90%-ке дейін жеткізу көзделіп отыр. Сөйтіп, құрылыс материалдарының өндірісі өрістей түседі. Былтыр Қазақстан қолданысқа берілген баспана көлемі бойынша ТМД елдері арасында көш бастады. Елімізде бір адамға шаққанда 0,168 шаршы метр тұрғын үй салынған. Екінші орында Ресей. Көрсеткіші 0,154 шаршы метр. Үштікті түйіндеген Беларусь елінде бір адамға 0,140 шаршы метрден айналған. Баспана құрылысы қарқынды дегенімен өткен жылы үй кезегіндегі азаматтар қатары арта түскен. Ал баспаналы болып, қоныстой тойлағандар арғы жылмен салыстырғанда 2%-ке кеміген. Бұл мәліметтерді Нұр Отан партиясының мемлекеттік бағдарламалар мен реформалардың тиімділігін бағалайтын орталығы жариялады.
Эфирде экономика бағдарламасы болды. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.